Черкестен сөйлейміз, күн яхшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Баслаймыз бізім замандастарымыз деп аталған радио беруімізді. Бақты сүйтіп түзіледі бізім құралдың арбір арқа ерлеріне, ар несілге өз қиын жолын өтпеге бұйырады. Ноғай районында Рамазан Жымакуловты білмеген, оны танымаған, я естпеген адемлер йоқта боларлар. Оның несіліне афган қауасының отында болмаға бұйырды. Орта мектепті яңы құтылған яс адемді қысымет қылмаға Афганистанға иверділер. Бұйылар ақында ол хабарламаға артық сүймейді. Соғыслар ауыр яралы болғаны, йолдасларын йойған ақында ескерулер Рамазанға бүгінде қиын берілді. Рамазан, мұне Ноғай арасында, біздің район арасында сен танымайтан аразы орылар. Емді тарихшы, домбырашы, қайдам копиялардың бойында балаларды спортқа тартып келген адем боласын. Ама сенің қысмет қылу шағыңды көптер білмейді анда орылар. Соның ақына айтсаң кен, сен өзің икон халқа ауылынансың, ауылдасымсың, балалығында мында озған, ясын етіп, қызмет қылма заман кенде служба қаларма дегенде сөйтіп яшау тұзылды сені сол заманда қауға баратан жерге иверділер Афганистанға. Соның атын айтсаң екен қалай болды тұзылдылар? 1981 жылда мен қойда қылуға деп танимын Кашарада. Былай да Побразный деп барды да сонда военком келді де повестка беріп кетті. Багиров деп бар еді. Ағам сол жерде Мырзабек сол повесткада алып та келді де берендігі таяқты Солтанға дейді бебемге. Сен кеттің ендігі службаға дейді. Сөйтіп кеттім аш службаға 5 октябрьде. Ростовский областта Каменшахтинскийде карантин 3 ай. Декабрьге шейін. Декабрьде ұштып Афганистанға Кандагарға, провинция Кандагар. Сонда пересильный пунктта бізді Жумаев Едик ерінде енетіл болсын. Сол зам командир развод еді, десанта штурмовый батальон. Ну, бізім со неден командир разводады өтірген заманда, өлген заманда. Науы сон орын, ну, исполняющий обязанности командир развод еді. Со келіп, бізді Мұрат екомізді, Мартикті, Мұқарбей Хубиев, Жымакулов Мұрат. Вот, ода дүниядан кешкен, Аллахтың ерінде енетіл болсын. Бізді алып өзіне батальонға кетті. Өзінің взводына несіне. Сөйтіп служить етіп басладық аш. Бірге, ну, Эдик те өлді, Шиковияслар қалды аш, Аллах ерінде енет етсін. Сөйтіп сол Кандагарда десантный штурмовый батальонда служить етті. Достылық деген аңламлар қайдам шынты. Деп ойланып қарасаң, кішкей бала болып кеткесі деп айтпа. Жоқ, о заман 18 жасына барлатан едік. Ашы. Мұны сол заманда аңлап басылан болсын, достын ер адамға дейін болмайды. Достылық затта белгіленеді. Достық десең, мына кішкей баламын бірге деп өсіп келген балаларымдан деп жуық болып болмайды екен. Онар мұхот, міне өзің бір анадан бір атадан туғандай болып, сонарма міне бүгін деп бұл жерде сөйтіп жашаймыз аше. Кішкей заманда міне біздің орам, икон орам балалар көп еді. Вот. О заманда қалай еді? Біз кішкей заманда біраз мына қоралар нелер ондай икон құрымдар нелер жоқ еді. Онасын салып бастадылар аш. Қайдан бір үйде асылса сонда бар жиылып сонда шетәнек. Басқа үйде болса бір зат ару зат болса сонда жиылып шетәнек. Үшін бір не еді? Ортақ еді көтер зат. Сөйтіп өстік. Сөйледі Аллаға шүкір расамыз, жиыламыз. Міне озып кетті. Дүниенің туған күнім болды. Жиылдылар, келділер. Көтерімізде поздравить еттілер келіп отырып нетіп кеттілер ясыларымыз. Бір кесеклері де шей ел ұшы зей дейсін деш. Бір кесек заман кеткен ұшы икон 65-тен еді нектенгілерім, елдасыларым, нелерім сона дей. Міне сол орам, міне сіз айтатан орам, онда мен ойланамам, міне бізім ауылымыз көтерді бір әлемет ауыл, көп мүлдетілер яшайды. Бөтінде міне төмен бетті алып қаранда қан хабердейміз, онда бөтінде сіздің орамыңыз. Онда база да бар, онда Шеркеш де бар, Ноғай да бар, басқа мүлдетлер де бар. Сөйтіп айтқанда, халқылар ара айқаслар Ноғай арасында, Ноғай халқы.
басқа мүлдетлермен қайдай досылық айқасылармен белгіледі қайтып ойланасың міне біздің халқымыз мен өзім ойлана тағанымша бар сені де құшағын аятан халықты ойланамын бар ма екен сол қалай ойланасың ну міне маға десең шеркеш болсын абаза болсын қарашай болсын ноғай бір басқалығын мен көрмеймін например міне біздің орамда бізге чуждейтіп еді шеркеше сөйленетін еді құртқалар әлер шеркеше сөйлейтін еділер қайда ноғайша да сөйлейтін еділер вот бізде орамымызда мына солай жолдасылықты неді білдірген болып бізге бас деп Таир Унажев деп сол танцевальный ашып күдіремізді жиып менен иконер де бар еді ағаларым нелерім вот ойнатып басылады барабан соғып нетіп қайдан дауыл онан сол бір группа етіп атқа дейді ну китайға азамат сол алды онасын ол қатия сетідік енесі міне школға не бара жатырсақ қайдан етігіміз алдымыр керізді етіктер елерге етенек качтың дүкенде сатылатын еді бір батпақ не бір ана солдаттарды етіп бізді бір енді бір кір зат көрсе үйге бақырып үйге қуып барып тазалап шауып келіп көрістіп сөйтіп кететінек бір жерде сылап қайдан ұраңдет кесме не деп сөйтіп бір мына үйкон яслар үн сөйтіп мына қорқатан екен ағаларымыздай қат еді қайдан мына жолдасылыққа неге ана бір бірімізге қатеріміз қалмасын ана деймін ғой қозаттарға үйреткен ашуды язық атқа қани ару өкінші кетті ше жігіт яс еді онда бір хабары керек болса айтайын бір міне сен шеркеш дейсің не дейсің атқа деп не айтқанымызды Китаев кім бар еді о мен ақанмын двойродный боладылар гузель оның үшін аты оның ну абасы сүйіп атаған атука деп вот армияға кетіп жатырған заманда атука азамат кішкей бала болған екен сол заманда анаушы мен армияға кетіп жатырмын мен деп көтереді екен деп жүр мынау менің орныма атука болып қалсын деп сөйтіп қалдырып мен атқа соның үшін момын дейтін еді ананың өзінің атын қалдырып кеткен сөйтіп мына Китаев Ахмет не деп бар мұнар қардаш болады вот соның артына қалары бар еді ол бір атука еді мынауы екінші атука еді ше жазық ерлінде енетті болсын ше сөйтіп туған жұртқа қайтқанында Рамазан Жұмакулов ауыл балаларын жиып спортқа тартып басылайды а оннан алдын ол өзі ушу күнтуар спорт түрлісіне Алушта қаласында үйреніп келеді. Мен Рамазан сұрам келеді. Сен қызмет қылып келгенде, ондан сонда біраз заман кеткен заманда, мұне өзің мұне айтып өздің үйкен адамдардың басылары бар деп. Сен де өзің өсіп келе жатырған балаларыман кәрлеп басыласың. Спорт яқтан кәрлеп басыласың. Сол заманда мұне 90-шы жылларда бар затты да үрлендірмеге, өстірмеге, күш күтте келеді, қаруда келеді. Сол спортпен не затпен кәрлеп басыладың? Мен білемін сіз Мұрат Хаджимен бірге оқытып та басыладыңыз. Соту ма? Сол уақыт ақында айтсаңыз екен 90-шы жылларды көремін. Аша бізде міне сөйтіп воспитываться еткенімізде міне үйкенлерге тыңлап вот сол бір как-то бір орысша айтқан заман традиция болып қалған еді келгенмен ашана білген затыңды қайдан неді деп қалдырғың келеді де содан сен бір есімге сөйтіп келді аше міне мұрат ажы мен де білгенімді балаларға берсем екен деді арабша оқытпа нетпе құранды неді соны ойландық та ашы давай деп мен спорт жағына кетейін сен құранды сөйтіп бірге қосылысып ана жерде садик бар еді соны ясап нетіп вообще көп адамдар түзетпе нетпе помат еттілер өзіміздің адамдарымыз онарды сөйтіп салып тренировать еттік вообще менде көп жылдар армияда болсын неде болсын біркесе жылдар заниматься еткенмен сол боевое искусство ушу сол соны артық құры олды да біз онда мына ноғайдың әдеті сонарды жиі айтатын едік қайдан әдет жол не сондай заттарды да үйрететін едік ну білгенімізше білмегенімізді қарттардан елдерден мажит бар еді қасымда абқайар бар еді үлкен қарттар әше сонардан келіп сұрайтын едік міне бүгінде бұл жерде бір деп әдет беттен жол беттен бір аңламаған затыңды міне юсупты танисыз жұмағұл әжіді түссек
Мынау мынит болма керек, Рамазан мынау мынит болма керек. Нан жолына дей, нан жолына дей. Мине булай да дебетиксиз десе, вот уже эсиңде калат, соны затты үйдө де мине балдарга нелерге Алла жүзү сыйласын. Үйрөтпөн этпе шалсам заше, со мына алдын эртеден келе таган өзү хан кабиле деген үчүн биздин адет жол бираз мына ногайдыкынан да шеркешкинен бираз башка болгон экен. Бир теректин астында сатлар нелер бар эди. Шабдал зат өсөттөн эди. Onun aslında kırsanız satka bakırsanız birbiriniz ben anda kureş koy, tövülüs koy, yok ne deyip son dizatlar da var edin. Son dizatlar da korvalga mana şey. Рамазан, мине бане да айтып оздук 90-шы жылларда мине халкка кызыксынуу, халктын тарыхы менен кызыксынуу, маданиятын өрлөндүрүү башталган, бизде көтөрүлүп башталган халкыбыз. Ошол заманда жамаатчылык организациялары түзүлөт, бирлик түзүлөт дегенди. Сен биринчилердин санында мине домбырады колуңа алып бурунгу ногай айтулу жыраулардын жырларын жырлап басласын. Кайдан келгенди бул зат сага? Кайдан тапкасын сол жырларды, домбырады? Өсүйөт деп книга бар эди. Ашим Сикалиевдин. Вот сонда жазылган эди сол жырлар сабылай. Досмайда аз ауылдукы Кастухан. Вот а домбырада айтайын, домбыра мына чисто случайный болгон зат. Дворец культурада ана асабы ар биз мына Руслан ар нер бир коллектив эткен элдер. Сонда домбыра тур. Со асау айтты, нам бир ойноп карак, сон бир эки нелер чыгардым. Нам ма берди дей берди. Сон мен өзүм ойноп жүрөм мен. Андан мындан тыңлап мен аңларша. Аңлар нелер Албир Романов кеген эди. Албир Романов айтам мен. Мына жерди кайтып бир таада бир жырлаш. Мына каргадай сүйүнүшүлү Кастухан деп бар да, со ногайым деп. Сону жырлап. Онун записьлер бар эди сон. Сон артыңлап деп жүрөм мен. Мне кажется, любой адамга да жүрөлмөй бул, он икон деп айтпа, окуу да жок онун икон. А ногай өнөрлөрү ша, мына камшы дегенде эмне деген затларды олар төрлөндүрмө шалыскандан бирсиз. Ону айтсам, анам үйрөткөн эсе затларга. Анам мына териди кайтып ийлеп, кайтып нет мына тонун ийе кайтып айтылат. Ан сонда тартып билет анет. Атты кайтып үйрөтпөй берене шир билет анет. Мына эмлик нет сыласаң. Он дебетлет ан, дебетлет ан деп билмейм мен. Кудай шыбыр икон курткандын колунда өскөн кишке өксүз болуп. Карасылар унун нелери айеси. Вот. Эне со дөрт өрмө, ну үч өрмө, дөрт өрмө, беш өрмө бар эди. Анан алты өрмө жылан өрмө деп айтылат ана. Дөрт өрмө. Сондай өрмөлөр нелерди үйрөтөт анет, көрсөтөт анет. Кайтып кайыстетпей керек. Шата деп айтылат мына юртман неди карыштырып көрпөдү. Сону карыштырып нетип наат аслыясын бир эки күн туряк, о ашык онун түгүн алыясын деп нет. Онасын деп юкалана нетет деп солай затты үйрөткөн, анам үйрөткөн. Вот мен сонун үчүн айтат аны Аймат. Мына бурун заманда дейди. Мына биздин Тамара айтат аны деп. Шабаз ауылында Yüzüm de bir kız kayaklı olan. Son ayda tanıydı. Tukumun bilmem mi son? Tukumun mıtkaman. Yesena kayıp dedim mi sonu? Sonağa bizde kışki ballardı, kız ballardı. Analarımız aket bereten ettiydi. Sondan da bizde kötürne kaydan bilemine kız kılığı deyip aytılattı. O etika. So kız kılığına kaydan bileyim адетке мына ССС-леуге казан астырып нетип сонда почти мына детский садикте болуп дейди эртенен кечки сонда окуйтан эт дейди о үйрөтөтөн эт араб тилинде латин бир сонундай бир уникальный бир кыска акыл болгон сонундай бизде школалар болгон экен сону айтам мен мына сүйлөгөн молодежга основном бала кимен турат анасымен анадан тууган тил деп айтылат да бала деген зат анадан көп затты алады акадан эсе не ака затты эртеңде кетти кулугуна кечте келди ана көтөрө затты да көрүп анан деп этиксин анан аяка салыксын анан деп этиксин куру анаман занимайсы сонун себеп бизде основном мына көтөрө сондой заттарды билмеге кыздар керек кыздар билмеге керек ну пишелер дейик сотум сони сонундай школалар нелер сондой болсо экен бизде кай заман эле сонун бир мурадым бар айтпага эркек адам кайды жигит деп болсун кайды кадим көп затты да билет анда не деп болсун көтөрө зат
Кайтпайсаң да, это уну айтпа керек. Ол уят сатту, сало көтөре бишеден кыскай кылдын завист. Ол мен макамды айтат ан эди. Ошондон себеп мына биздин кызларды, асынын кызларды үйрөтпөй көтөр затка да. Мен айта турмун, анам атты да үйрөтпөй керек. Кайдан билейм, үйөн кай түйүлөт ан. Көтөр затты билет ан эди. Кайдан билгенди от кара. Айылды бир кесек яз болас. Ашы 6 яз болабыз биз. Ну, основной мына менемиз ону затларга тартылат ан. А өзүм анам мына тикпеги кой кошу, бул мына шайда талым керек мына келет ан эди анам. Тик көтөрүп деп тигилип карап дейди ана кайтып неди мына вышивка. Ну, ошо хар элетти. Эни сонар нелер салбай көтөрүп жүрөтөт ан, үйрөнөт ан элдер дейди менен. От кара. Соно себеп эни сондой заттар болсо экен. Мына биз сонадан басласа экен. А ноой билмей айтқа жоқ еркекті үй етікте күлетікте пше деген сотым. Сонан сен мен ойланамын бір сонадай бір школларда ашылса екен деп. Себебі молодежьға. Соңғы заманларда Рамазан Жамакулов өзін актер кебінде сынайды. Шынтылайына да зегенлі әдем арияқлы зегенлі. Былтыр язлық яз айларында біздің республикамызда бірінші кере художестволы фильмнің соғылуы бажарылды. Рамазанға онда бас геройлардың бірісін ойнамаға бұйырды. Кинодың дүниесі әлемет қызықлы, құжырлы, сықырлы болады. Рамазанның айтуына көре оға бек ярады, соғылу шағы тез аңсыздан өтті. Сөйлігі заманда әйел фильмді әзірлеудің соңғы құлықлары бардырладылар. Ертен бір суын оның презентациясы тозуға қарарланады. Яңы қызықсыну Рамазан Жамакуловтың яшауында яңы тыныс болды. Ер егіт ел үшін туады дейін оғай. Елдің халқтың кәрін шеккен. Керек заманда қолына сауыт садақ алып атланған ер адамдар ноғай ерінде бұрыннан жүреділер. Бұ ер кісілерге икон халқ ауылы еңде сүйген ер болады. Рамазан Жамакулов арияқлы өнерлі адем. Ол домбыра шалып, бұрынғы ноғай ераулардың ерларын ерласа, көңіл аулап адемлерді төгілегіне ейса, өзі де рахатлық табады. Міне сосындай, әлемет адемлер яшайлар бізім арамызда. Бүгінлерде Рамазан Жамакулов 60 еллық мерекесін белгілейді. Біз оға берг денсаулықты, көтеренкі көңілді, қайсы ісінде де етімісілерді сағынамыз. Бали олдаслар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Яхшылық тапқалыңыз.